Ұлы Отан соғысына елімізден мыңдаған бозбала қабырғасы қатпай аттанды. Солардың бірі алматылық ардагер Нұртай Қашағанов. Ол кісі бар болғаны 16 жасында Беларусь майданына қатысқан. Бүгінде 90-ға келген қария сол ауыр жылдарды жиі еске алып, бүгінгі тыныштық пен тұрақтылыққа шүкіршілік етеді. Жаңа жылда елбасының құттықтау хатын алып, бір жасап қалған ардагермен тілшілеріміз кездесіп, батасын алып қайтқан еді. Нұртай ата Беларусь республикасын өзінің екінші отан санайт. Себебі бар болғаны 16 жасында осы жерде соғысты бастаған ол, жау оғынан қатты жараланып, аман қалған. 1943 жылы бізді пойыздан түсе сала, Могилев түбіндегі майданға жіберді. Ол кезде әскери тәжірибемізде аз еді деп ескалады қария. Сол қиян кескі шайқастардың бірінде снаряд тиіп жараланған мені медбике тауып алмағанда, бүгінгі күнді көрмеспедім дейді кейіпкеріміз. Бомбаға түскен жерге екінші рет бомба түспейді. Ол солай тәртіп сондай. Сонда жатыр едім. Дыбыс келді, бір әйелдер келген сияқты. Жөтелдім. Жөтеліп едім. Ана келді, мені алып кетті. Егер жөтелмесем, ол жерде мен соғысқа қалып қалам. Беларусь майданынан кейін Нұртай Ақсақал Польша мен Чехословакияны азат етуге қатысып Берлинге дейін барады. Мыңдаған кеңес әскерімен ұлы жеңісті жақындатқан жауынгер соғыс аяқталғаннан кейін елге аман-есен оралып, саналы ғұмырын ұстаздыққа арнайды. Бүгінде 90-ға қараған қария әлі де бос отырған жоқ. Жастармен жиі кездесіп, аталық ақылын айтып отырады. Жастарға сеніп отыр ғой. Әзіргі заман жастардың заманы дейді. Енді біздің көрген күніміз ол соғыс кезінде болды. Енді соғыс болмай ақ қойсын, ешқандай бейбітшілік болсын, баянды тәуелсіздігіміз баянды болсын, туымыз аспанда желбірей берсін, аман халыққа ешқандай соғыстың керегі жоқ. Нұртай ата 5 бала өстіріп, олардан ондаған немеремен шөбере сүйді. Ұрпағы қазыналы қартты әлі күнге үлгі тұтады. Бұл бекер емес, себебі елбасының ардагерлерге жолдаған құттықтау хаты қарт жауынгерлердің шын мәнінде ерлік пен өрліктің символы екенін дәлелдеді. Ғани Дәулетбақызы, Ғани Бекенов, Алматы.